сүйтті анау арыз жазып үстінен сүйткен ауылдастары, соның ішінде Шаймұқан деген өзінің туысы, Топай деген болды, міне осылардың барлығы өмірде бар адамдар. Міне осылар жағы аттарын тіпті өзгертпестен солай алып, солай бердім. Сондықтан менің өз түсінігімді Үкілі Ыбырайдың өміріне қатысты көптеген жайлар осы драмада ашылды ғой, айтылды ғой деген ойым бар. Бірақ осы бір ғана маусымда қойылды да, содан кейін тоқтап қалды.